Саламатсыздар ма балалар? Біз саяхат деген бөлімді бастайын деп отырмыз. Ендеше біздің бүгінгі тақырыбымыз егістікте болдың ба? Жұмбақтарды шешейік. Дайынбыз ба? Ұзын мұртты сарылар, қойынында наны бар. Жауабы не балалар? Кәне ойланайық. Бидай өте жақсы балалар. Ендеше біз екінші жұмбаққа назар аударайық. Шеңбер жасап өседі, желмен бірге көшеді. Кәнекей. Қаңбақ, дұрыс айтасыңдар. Ендеше біздің бүгінгі тақырыбымыз бидай мен қаңбақ. Мысал, өзі қаңбақ болсын, онда қандай салмақ болсын. Тракта алмай тегістікке, тірелді бір күні егістікке. Дауыспен бұлай тіл қатты. Сен осы бидаймысың? Бидаймын. Ақыл айтсам тыңдаймысың? Тыңдаймын. Осы қай тұрысың? Жүрмейсің, көрмейсің, кезбейсің. Не бар, не жоқты да сезбейсің. Көктемде шығып, күз болса бұғып, бастарың салбырап, тұрғандарың маужырап. Ей, қаңбақ, деді бидай. Қанасына сыймай. Ашып айтсақ тұрысын, осы қай жүрісің? Белгілі тұрағың жоқ, бас түгіл құлағың жоқ. Уф десе ұшасың, суф десе қонасың. Қаңғырған қаңбақсың, кімге тұлға болмақсың? Күні мен түні ұшарыңды жел біліп, қонарыңды сай біліп, сайран салып жүргенің, ал біздің жиғанымыз дән, айналамыз толған ән, абыройда, даңқта, ерлікте, жеңісте, барлығы осы егісте. Бидайдың сөзі осымен бітті. Сөйтіп қаңбақ жөніне зытты. Дұрысын айтқан бидай ма, қаңбақ па, оны өздерің салмақта. Осы мысалдың авторы кім екен балалар? Асқар Тоқмағамбетов. Ендеше Асқар Тоқмағамбетов Қызылорда облысы Тереңөзек ауданында дүниеге келген екен. Ол ақын, жазушы. Оның көптеген шығармалары бар. Диқан сыры, әке мен бала деген сияқты шығармалары өте көп. Ендеше балалар, күн шұғыласы ойын арқылы біз бидай мен қаңбаққа мінездеме берейікші. Бидай қандай? Қаңбақ қандай? Ендеше жалғастырып дәптерге жазамыз. Келесі тапсырма. Егіс даласында тақырыбында коллаж құрастырыңдар. Бұл жерде сендердің шығармашылық қабілеттерің көрінеді. Сендерге ендеше сәттілік.